Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, тікелей эфирде ақпарат студияда Шерхан Жамбулұлы және сурдо аудармашы Айдана Өтегенова. Индустрияландыру бағдарламасының екінші 5 жылдығы аяқталуға таяу. Бүгін мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев еліміздің басты индустриалды орталығы саналатын Қарағанды облысына жұмыс сапармен барды. Облыс орталығында елдің индустриалды инновациялық даму жөнінде кеңес өткізді. Үкіметтің атқарып шыққан жұмысына баға берді. Қысқаша тоқталсақ, екінші 5 жылдықтың еншісінде 500 жаңа жоба бар. Жаңадан қолданысқа берілген кәсіпорындардың жалпы құны 5 триллион теңгеге жуықтай. 45 мың тұрақты жұмыс орны ашылған. Экспорт 12% өсіпті. Мәселен, президент арлап көрген құбыр крандарын жасайтын зауыттың өніміне бүгінде Росгаз, Газпром секілді алпауыттардың сұранысы жоғары. Неміс технологиясымен жұмыс істейтін кәсіпорында жылына 10 мың кран шығарылады. Ал ескі көліктерді өңдейтін еліміздегі тұңғыш әрі жалғыз зауыт жылына 5-50 мыңдай автомобильді қайта өңдеуден өткізе. Көліктердің ең көнесі 1948 жылы шығарылыпты. Тіпті арасында президент мінген көлік терге ұқсастары да бар болып шықты. Это Москва 410. Это Азылка. Да, да. Азылка. Да. У меня был. Но у меня был Ижевского завода. Президент сондай-ақ логистика саласындағы заманауи кәсіпорын саналатын Кросс Докты, яғни жабық павильонды да аралап көрді. Сосын Пришахтинскіде ашылған ана мен бала емханасына барды. Айта кету керек, осы жылдың қыркүйегінен бастап Қарағанды облысы міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесінің пилоттық жобасын енгізбекші. Президентке соның дайындығы жайлы баяндалды. Қазақстанның тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаев пен Ресей президенті Владимир Путин негізін салып дамытқан екелдің стратегиялық әріптестігі одан әрі әлдене түспек. Татарстанда кездескен Қазақстан мен Ресейдің премьер-министрлері өзара ынтымақтастықтың өзекті мәселелерін талқылады. Сондай-ақ тараптар биыл сәуір айында ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың Ресейге ресми сапары аясында қол жеткізілген келісімдерді іске асырудың жолдарын да қарады. Айта кетейік, үкімет басшысы Асқар Мамин қазір жұмыс сапарымен Ресей. Ресей Қазақстанның басты сауда серіктесі. Былтыр екі жақты сауда көлемі 13%-ға артып, 18,5 миллиард долларға жетті. Ал биылғы жарты жылда тауар айналымы 8,8 миллиард долларды құраған. Жемісті жұмыс жалғасады. Қос елдің өнеркәсіптік кооперация бағытындағы байланысы да берік. Осы ретте Асқар Мамин Татарстанның заманауи КамАЗ кәсіпорнына барды. Бұл өнеркәсіппен біздің бірлескен жобаларымыз көп. Наша компания КамАЗ давно представлен. Біздің Қазақстан нарығында жүргенімізге 15 жыл. Осы аралықта біз 15 мыңдай көлік құрастырдық. Басқа да бағыттар бойынша өндірістің аумағын кеңейту ойымызда бар. Екі елдің үкіметі қазір осыған қажетті шараларды қабылдап жатыр. Премьер-министр мұндағы мұнай өңдеу және тікұшақ зауыттарын да аралады. Сондай-ақ Қазанда жетекші ресейлік халықаралық интернет дүкенінің басшысымен кездесті. Нәтижесінде осы компания мен Астана халықаралық қаржы орталығы өзара түсіністік туралы меморандумға қол қойды. Татарстанда басталған WorldSkills Қазан 2019 чемпионатының ашылуына да қатысқан Асқар Мамин еліміздің ұлттық құрамасымен кездесіп, оларға сәттілік тіледі. Армангүл Тоқтамұрат, ұлттық арна. Алматы Орталық Азия жастарының бірінші фестивалі басталды. Ауқымы кең шараны жастар жылы аясында елбасы қорының өкілдері ұйымдастырды. Екі күндік фестивальде жастар қандай мәселелерді талқылап жатыр? Орталық Азия жастарын толғандырған ортақ проблемалар қандай? Әріптесім Амангелді Сейтхан біліп айтты. Фестивальге 6 мемлекеттен 300-ден астам жігерлі жас келді. 18-бен 29 жас аралығындағы белсенділер Шымбұлақ Таушаңғы курортында бас қосты. Себебі Алматы жастардың қаласы, әрі мегаполис тұрғындарының 37% солар деді шараның ашылу салтанатына қатысқан қала әкімі Бақытжан Сағынтаев. Ал елбасы қорының атқарушы директоры Әсет Исекешев тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевтың жастарға жолдаған жеделхатын оқып берді. Бүгінде адам капиталы ұлт жетістігінің басты факторы. Қазір көп мәселе қарулы қақтығыстармен емес, парасатты шешімдер арқылы дұрыс жолға қойылады. Ал әр мемлекеттің негізгі ресурсы жастар. Демек жастардың жігерін жанып, ойларын ұштау біздің мақсатымыз. Сондықтан 2019 жылы Қазақстанда жастар жылы болып жарияланды. Бұл жас көшбасшылардың әлеуетін арттыруға арналған алғашқы қадам. Жастардың саяси сауаты мен азаматтық ұстанымын көтеруге арналған фестиваль бірнеше бағытта өтуде. Негізінен қатысушылар жұмыссыздықпен күрес, киберқауіпсіздік, сапалы білім алу, көші-қон, кәсіпкерлік мәселелерін талқылауға кірісті. Сонымен қатар 2020 жылы елімізде еріктілер жылы болып бекітілгендіктен олардың мүмкіндіктерін молайту ісі де пысықталады.
Неге Қазақстанда ұйымдасып жатқан шараларға көрші мемлекеттерден волонтерлар шақырмасқа? Немесе біздің өз ішімізде ғана емес, көрші мемлекеттерде болып жатқан үлкен форумдарға, үлкен шараларға біздің жастарды сол жаққа жібермеске деген қазір мәселеде осы жаңа пленарлық басқосулардың бірінде көтеріледі. Этот форум дает, во-первых. Бұл жиынның берері көп, өйткені Орталық Азия елдерінде интеграциялық процестер мемлекеттік деңгейде жақсы іске асып жатыр. Ал әр мемлекеттің қозғаушы күші жастар. Сондықтан бәріміз біріксек ғаламдық үрдістерге оңай ілесеміз. Өзбекстаннан 50-ден астам адам келдік. Мұнда әрқайсымыздың өз міндетіміз бар. Бірақ ортақ мақсатымыз біреу. Біз осы аймақтың жастарына тән қиындықтарды бірігіп жеңсек дейміз. Екі күндік шарада бірнеше панельдік сессия мен шеберлік сабақтар өткізіледі. Ең бастысы жастардың маңызды мәселелерін шешуге арналған 30-ға жуық стартап жобаның ішінен үздік екеуі таңдалып, оларға қаржылай қолдау көрсетілмекші. Осылайша бүгінгі буын өңірлік интеграциялық жобаларды іске асырып, жастар саясаты механизмін әзірлеуге мүмкіндік алады. Амангелді Сейтхан, Ержан Жаңбырбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Елордалық полицейлер қайтыс болған адамдар туралы ақпаратты сатқан жерлеу рәсімі кезінде қызмет көрсеткен кәсіпкерлер арасында бұл ақпарат әрине сұранысқа ие. Бұл туралы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінде айтылды. Адам жерлеу кезінде қызмет ұсынатындар бірден қайтқан адамның үйіне барып ақылы көмектерін ұсынған. Агенттік зерттеу жүргізіп 12 полиция қызметкерінің 102 базасына түскен ақпаратты заңсыз шығарғандығын анықтаған. Олардың барлығы қазір жұмыстан қуылды. Агенттік мамандары жемқорлық деректері туралы ақпарат білетіндер 14-24 кол орталығына хабарласа алатын ескертті. Оның үстіне қарапайым тұрғындар бұл үшін қомақты сыйақы алады. Биылғы жылы сыбайлас жемқорлық құқық бұзушылық туралы хабарлаған 116 азамат марапатталды. Оның ішінде кол орталық арқылы 17 миллион теңге сомасында сыйақы төленген болатын. Ал батыс Қазақстанда алаяғы ел кепілдікте тұрған арзан пәтер алып беремін деп 20 адамды алдап соққан. Полицияға әлі де арызданып келіп жатқандар бар. Зардап шеккендер пәтердің құр суретін көріп қана қолма-қол ақшасын санап берген. Алданғандардың қатарында кәсіпкерлер, мұғалімдер, мемлекеттік қызметкерлер де бар. Жалған баспана үшін олар 500 мыңнан 7 миллион 200 мың теңгеге дейін алаяқ қолына ұстатқан. Енді не ақша, не баспана жоқ, сан соғып қалды. Қазір күдікті әйел қолға түсті. Ол зардап шеккендерге 54 миллион теңге қайтарып беруі тиіс. Бірақ еш жерде жұмыс істемейтін оның бұл қаражатты қашан қалай қайтарары белгісіз. Қазіргі уақытта аталған 36 жасар әйелге қатысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 190 бабының 3 бөліміне сәйкес сотқа дейінгі тергеу жұмыстары басталды. Күдікті азаматша тергеу изоляторына қамауға алынды. Ол бұған дейін де алаяқтық қылмыс үшін 3 жылға бас бостандығынан сәуір айында айырылған болатын. Түркістан облысы, Жетісай және Мақтаарал аудандарында көп балалы отбасыларға тиесілі қаржылай көмекті ауқатты азаматтар алып келген. Олар өздерінің отбасылық табысын жасырып, көмекке мұқтаж жандардың санатына еніп кеткен. Екі ауданды қосалғанда ұзын саны 150-ге тарта отбасының мемлекет қаржысын заңсыз алып келгені белгілі болды. Оның 117-сіне қайта есеп қисап жүргізіп, артық алынған жәрдемақыны қазынаға қайтару жайы ескертілді. Жалпы атаулы әлеуметтік көмектің мұқтаж азаматтарға жетпей жатқаны және құзырлы орындардағы құйтырқы әрекеттер туралы соңғы 7 айда Нұр Отан партиясына 4000-нан астам арыз шағым түскен. Оның тең жартысынан көбін Мырзашөл өңірінің тұрғындары жолдаған. Осыған орай бұл аудандарда арнайы зерделеу топтары құрылып, 1400-дей отбасының қаржылық жағдайына мониторинг жүргізілді. Соңғы мәліметтер бойынша осы Мақтаарал ауданында 105 отбасыға қаржы төлемі артық төленді деген анықталып отыр. Сондай-ақ 5 отбасыға мүлде дұрыс заңсыз алды деген мәселе қойылып отыр. Әрине бұл алдымен осы 6000 астам отбасы түгелі қаралып шығады қайтадан. Және оны жаңағыдай артық кем мәселелер болса, заңдылыққа сәйкес, құқыққа сәйкес келмейтіндер болса, оны құзырлы органдар айналысады. Әлем жаңалықтары. Амазон орманында өрттің ауқымы өткен жылдың осы кезеңмен салыстырғанда 85%-ға кеңейген. Оның басым бөлігі Бразилияға тиесілі. Сондықтан қазір бұл мемлекеттің үкіметі үлкен халықаралық қысымға ұшырап отыр. Франция президенті Эммануэль Макрон Амазондағы өртті әлемдік дағдарыс деп атап, оны үлкен жетіліктің ертең ашылатын саммитінің күн тәртібіне енгізуді ұсынды. Алайда Бразилия президенті Жаир Болсонару тілсіз жаумен күреске ресурс жоқтығын мәлімдеді. Дегенмен оның сөзінше
орманды үкметтік емес ұйымдар әдейі өртеуі мүмкін. Ал кейбір табиғат жанашырлары Болсонароды жер босату үшін фермерлер мен орманшыларға жасыл желектерге от қоюға рұқсат берді деп айыптап отыр. Амазон орманы әлемдегі оттегінің 1/5 бөлігін, таза судың 20% өндіріп, сонымен қатар ол 3 миллионға жуық өсімдік пен жануар түрінің және 1 миллион үндістің мекен саналады. Америкалық мұғалім Тайлер Иванов Алясканың батыс жағалауынан шампан шөлмегіне салынған хат тауып алды. Ол 1969 жылы Кеңес одағынан жіберілген екен. 50 жыл өтсе де сиясы кетпеген қағазда Ресейдің қиыр шығыс флотынан сәлем. Біз сіздерге мықты денсаулық, ұзақ ғұмыр, мұхитта сәтті сапар тілейміз деп жазылған. Тайлер оны баласы екеуі жағалауда отынға ағаш жинап жүріп кездестірген. Содан кейін мұғалім шампан бөтелкесімен хатты суретке түсіріп Фейсбуктегі парақшасында жариялап, орысша жазуды аударуға көмек сұраған. Ал Рейтер агенттігі хаттың авторын Қырымнан тапты. Ол бұрынғы теңізші 86 жастағы Анатолий Бацаненко. Бізде ұмытылармыз, кеме де теңізшілер де ұмытылар. Осындай оймен шөлмектегі суға тастадық. Бірақ оның Аляскаға жететінін кім білген? Тек сәлем жолдағымыз келді. Саяси оқиғаларға қарамастан ол заманда біздің халық Американы жақсы көрді ғой дейді зейнеткер. АқШ пен Кеңес одағы арасындағы қырғи қабақ соғыс кезінде жазған хатын еске ала отырып. Саудагерлер енді әлеуметтік маңызы бар тауарларға 15%-дан артық баға қоса алмай. Жаңа заң жөнінде Алматы қалалық кәсіпкерлік және инвестициялар басқармасының өкілдері айтты. Олардың сөзінше, жаңа жылдан бері 14 әлеуметтік маңызы бар тауардың бағасы шарықтап кеткен. Мәселен, сараптаманың нәтижесінде пияздың бағасы 159, сәбіз 147, күріш 124, картоп 123, сиреті 116, сармайдың құны 114%-ға өскендігі анықталған. Бүгінде 29 ірі сауда орнында тұрақты түрде мониторинг жүргізілді. Қазір тұрақтандыру қорында 2,5 мың тонна өнім бар дейді мамандар. Сонымен бірге Алматы мен Жамбыл және Түркістан облысындағы кәсіпкерлер азық-түліктің бағасын қолжетімді үшін жиі жәрмеңке өткізеді. Біз сараптама жасаған кезде тауарларға 40-50% қосылғандығын, тіпті кейбірінің 100%-ға дейін жеткендігін байқадық. Ал әлеуметтік маңызы бар азық-түліктерге 15%-дан жоғары көтермеу туралы заң тек осы жылдың 15 тамызынан бастап күшіне енді. Бұдан бөлек Алматы және Алматы облысының шаруаларымен тауарларды тікелей сауда орындарына жеткізу туралы келіссөздер жүргізіп жатырмыз. Білім күні қарсаңында бас қалада Абай атындағы гимназия ашылады. Бүгін ақынның 175 жылдығын тойлауға жиылған көпшілік қауымға осындай сүйінші хабар жеткізілді. Жалпы алып тұлғаның бай мұрасын насихаттау уақыт өткен сайын демесе кемімей. Себебі тау алыстаған сайын биіктей түседі. Толырақ әріптесім Нысаналы ғылым. Абай ескерткішінің алды гүлден кейін өлеңмен көмкерілді. Ақын жырын мемлекет басшысына жолдаған 9 жасар Ләйлімді жұрт ұйып тыңдады. Жақсылық көрсең ғибрат ілі, оны ойға жисаңыз, ғалым болмайын немене балалықты қисаңыз. Егі бастама науқан күйінде қалмауы керек. Қасым Жомарт Тоқаев эстафетаны тоқтатпауды, оның жалып халықтық сипат алуын президент әкімшілігіне тапсырған болатын. Ал Абайдың жиені Ләйлі апай атасының өсиетімен жүреді. Ол ақынның бәйбішесі Ділдадан туған Ақылбайдың шөбересі. Абай атамыздың ұрпақтары қазір азайды, қазір жоқ, бәрі о дүниелік болды. Тек қана Алматыда, Алматы қаласында Айдар деген Бахфорұлы тұрады. Ол Абайдың тұғымы. Абай өзі айтты, ұшақ нәрсе адамның қасиеті ыстық қайрат, нұрлы ақы, жылы жүрек деп. Мен сол қасиеттерді ұстанамын. Кемеңгер тұлғаны әр заман өзінше таныйды. Абыз ақсақал Мекемтас Мырзахметұлы ойшылдың толық адам ілімін толық аштық. Оқулықтарға жүйелеп енгіздік деп отыр. Бірақ жантану ілімін әл жарыққа шығармадық дейді. Мұны философтардың еншісіне қалдырған. Біздің халықтың бәрі бұрынғы советтік идеологиямен қалыптасқан. Материалистік, атеистік көзқарастан ол жалған болып шықты. Қазір енді квантовый физиктер бір жаратушы ие бар деп танып отыр ғой. Оны біздің бабалар баяғыда танып қойған. Енді қайтадан сол жолға түсеміз. Абайдың зерттеудің базисі, релісі енді солай қарай салынады. Бұрынғы затшылдықтан бас тартамыз да
енді осыған қарай кетеміз. Сонда ғана абай шын мәнінде ашылады. Қазақтың бас ақынының 175 жылдығын ұрандатып емес, мәселенің мәніне үңіліп өткізсек, ұтарымыз көп дейді абайтанушы. Нысаналы ғыл Мақсат Тәстенбеков ұлттық арна. Әзірге айтарымыз осы, дәл қазір орай болжаммен әріптесім арай таныстырады. Рахмет, Шерхан. Қайырлы күн. Арнамыздан ауыспаңыздар.